биыл Ел күзге дейін елімізде 10 миллион адам вакцина қабылдауы керек үкімет басшысы асқар мамин министрлерге осындай тапсырма берді бұл дегеніміз ай сайын 2 миллион тұрғынға екпе салу керек деген сөз бірақ алексей сой басқарып отырған ведомство бұл тапсырманы орындай ала ма дастан сейілханұлы айтып берсін президент өткен аптада ғана министрлерді бір сілкіп алған екпе салу қарқынын үдетпесеңдер қызметтеріңмен қош айтысасыңдар деп сес көрсетіп еді мұндайда басшы біткен қолда аяққа тұрмай тыпыршып әрекет ететін еді бірақ денсаулық сақтау министрі тым салмақты осы вакцинаның екі миллион дозасы елге келеді деп сенімді сөйледі Мемлекет башысының тапсырмасын орындау үшін сәуір айында елге 2 миллион доза екпе жеткізуді жоспарлап отырмыз. Нұрсултан қаласына 284 мүн доза, Алматы қаласына 464 мүн доза, Алшымгент қаласына 172 мүн доза вакцина жеткізіледі президент пәрмен берген соң министр вакцина көлемін ұлғайту керек еді бірақ алексей цой керісінше азайтып жатқанға ұқсайды өткен аптада орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте елге екі жарым миллион доза вакцина алып келеміз деп жұртқа есеп берген сол сөзін қазақшаға аудармай қаз қалпында беруді ұйғардық на данный момент пока предварительной вот договоренности на два с половиной миллиона мы ожидаем ал бүгін екі миллион доза келеді деп түк болмағандай көсіліп отыр сонда министрдің қай сөзіне сенеміз әлгінде алматыға барған сапарында қытайдан қосымша екпе алдырамыз деп айтқаны тағы бар ол кезде тіпті үш миллион доза келеді деп сендіріп еді ал қазір оның тек жоспар болғанын тараптар келіссөз жүргізіп көргенін ғана біліп отырмыз үкіметтің бүгінгі отырысында министр жаздың ортасына дейін ұзын 6 алты миллион доза екпе алдырамыз деп айдаспаннан бірақ бір шығарғандай болды вакцина өндірушілермен келіссөз жүргізіп жатырмыз алғашқы жартыжылдықта елге 6 миллион доза екпе келеді деп жоспарлап отырмыз бұл екпе салдыруға мүмкіндігі бар адамдардың 64% қайткен күнде де министрдің жаңылысып қалуы мүмкін емес бірақ бір нәрсені бұғып қалғаны бүгіп жатқаны білінді бізге ақпарат таратуда ашықтық болмай тұр содан кейін елге екі түрлі мәлімет беріліп жатыр бір адамның ғана емес бүкіл ұлттың тағдыры қыл үстінде тұрған шақта мұндайға жол бермесе керекті дастан сейілханұлы хабар жиырма